Қайырлы күн, қадірменді теледидар көрермендері. Эфирде дәрігер кеңес хабары. Біз тікелей эфирдеміз. Біздің телефондарыңызды назарларыңызға ұсынамыз. 8-72-82 бұл Талдырған қаласының коды 40-17-57. Сұрақтарыңыз болса, осы телефонға қоңырау шалуларыңызға болады. Ал WhatsApp-қа, егер сұрақтарыңыз болып жатса, жазып жіберулеріңізге де болады. 8-747-756-61. Осы номерге байланысқа шығаласыздар. Қадірменді көрермен, біз бүгін коронавирус ауруының алдын алу және емделу жолдар жайлы әңгіме етуді жөн көріп отырмыз. Енді біздің студиямыздың қонағымен таныстырып өтейін. Көксу аудандық орталық аурухананың жалпы тәжірибелік дәрігері Ақатай Қараманұлы біздің студиямыздың қонағы болып отыр. Армысыздар, сіздермен қауышқаныма қуаныштамын. Енді Ақатай Қараманұлы, сізді біз арнайы тәжірибелік маман, жалпы тәжірибелік маман болған кейін арнайы шақырып отырмыз, өйткені қазір жағдайды өзіңіз көріп отырсыз. Мына індетті күннен күнге ушығып отыр. Сондықтан емделу жолдары біздің науқастарымыз осы коронавируспен ауырған жандардың жағдайын жақсы түсінесіз. Сондықтан олармен тікелей жұмыс жасап жатырсыз. Нақты емделу жолдар қалай болып жатыр? Жалпы қазіргі өзіңіздің еңбек етіп атқан Көксу ауданының орталық ауруханасының ахуалы қалай? Жалпы тұрғындардың аудандағы жағдайы қалай? Енді жалпы бұл ауру Қазақстан бойынша жалпы тарап кетті ғой. Енді жалпы бұл қазіргі кезде тарап бүкіл әлемде. Коронавирус бүкіл әлемдік пандемияға айналған ауру. Енді қазіргі біздің жалпы Қазақстанда әр ауданда, әр облыста тарап жатқан көбінде мына пневмония, өкпе қабынуымен науқастар ауырып жатыр. Жалпы біздің Көксу ауданында ауырған адамдар жоқ деп айта алмаймын, бар. Ауырып жатыр. Негізінен ауырған адамдардың көбі дер кезінде емдік шараларын, жаңа диагностикалық зерттеулер қолданып, дәрігерлік кеңеспен толық қамтамасыз етіп жатыр. Оған жағдай бар ма? Жағдай бар. Ауылдың адамдары, тұрғындар, өзіңіз қалай ойлайсыз? Жалпы мынау аудан орталығынан науқастар көп шығып жатыр ма, жоқ әлде шалғайдағы ауылдардан? Ол әрқалай. Мысалы, ауру аудан орталығынан да болады, ауылдан да болады. Негізі бұл жалпы етік тарап кеткендіктен ауылдан да, аудан орталығынан да көп шығып жатыр. Аурулар кездесіп жатыр. Сіз өзіңіз тікелей ауырған науқастарды қабылдайсыз, дәрігер маман ретінде. Неден бастап жатырсыздар ауруды, емдеуді, ем шара жолдары? Жалпы негізі енді бұл коронавирустың емі, коронавирус толық зерттелмеген ауру болғандықтан, бұның етиотропты дейміз, нақтылы сол вирусқа қарсы, коронавирусқа қарсы ем шара негізі жоқ, етиотропты ем жоқ. Бұның негізгі емі симптоматикалық терапия. Симптоматикалық терапия дегеніміз сол аурудың белгілерін, мысалы бас ауырған адам болса, қызуы жоғары көтерілген адам болса, мысалы қызуын түсіреміз деген сияқты. Жөтел болса, ол жөтелін тежеп қақырық сүретін заттармен. Егер олар бұл коронавируспен жаңағы осы пневмониямен ауырған адам асқынып, ол бірнеше күн жүріп келген болса, рентген диагностикасы жасалып, онда пневмония анықталған жағдайда оған жаңағы симптоматикалық терапия қолданады, антибактериальный препараттар, антикоагулянттар, антиагреганттар және қызуы түсіретін препараттар қолданады. Ал енді сіз айтыңызшы, қазір сабылған тұрғындар, ауданның орталығын, шалғайдағы ауылдағы адамдар, тұрғындар аудан орталығына келеді, аудан орталығында кезекке тұрып, рентгенге түседі, одан флюорографиядан өте алмаған адамдар облыс орталығына келіп жатыр. Шабылысқан бір-біріменен, мысалы, жөн сұрасқан бір қайдан ем алсам, қай жерден нақты ем шара аламын деген елдің жаңағы бір дағдарысқа түскен кезең болып тұр ғой қазір. Ал мысалы, рентгенге түсіру мәселесі. Сіздерде қалай? Мысалы, КТ-ға да тапсырды, томографияға да түсіп жатыр адамдар. Мысалы, оның қажет па? Мысалы, кейбіреулер айтып жатыр, мына 41-жеті бұрын жазылып кәдімгі кезекке. Мысалы, ол жаңағы өкпе ауруын
рентген арқылда анықтауға болады екен ғой? Иә, әрине. Рентген арқылы бізде рентген диагностикасы толық қамтылған бізде Көксу аудан орталығында. Плеврография сосын зерттеулер толық жасалады бізде. Ол ешқандай кедергі оларда кезек болмайды. Кезек күткенде кезек күтпейді. Енді кезек күту мүмкін, примерно бір 10-15 минут, бір 30 минут кезек күтіп қалу мүмкін. Әйтпесе толық рентген диагностикасымен қамтамасыз етіледі. Жабдықталған. Жалпы жабдықталған, бәрі дайын. Өйткені енді рас сөйтіп айтуға болады. Сіздер осы 1-2 жыл бұрын ғана Көксу ауданының ауруханасы үлкен күрделі жөндеуден өтті ғой. Енді ол жерде жабдық та мысалы кез келген облыс орталығындағы ауруханалардың бәрінің жағдайы сіздердікі, сіздердің ауданда өте жақсы. Деңгейі жоғары. Заманауи аппараттар да бар, жабдықтардың бәрі қамтамасыз етілген. Толық қамтамасыз етілген. Ал енді дәрігер мынау емдеу мәселесіне келгенде несі мұқтаж емес пе? Дәрігерлер саны қалай? Жалпы бізде дәрігерлер жеткілікті, бізде участковый педиатрлар бар, участковый жаңағы терапевттер де қазір оп дәрігер ғой, жалпы тәжірибелі дәрігерлер. Бәрі де жеткілікті, өзінің жұмыстарын атқарып жатыр. Дәрігерден жалпы біздерде проблема жоқ. Дәрігер. Ал енді біз жалпы таныстық мәселе. Аудан жағдайын, ауруханның жағдайын білеміз. Қалаға жақын маңдағы аудан орталығы Балпық би кенті. Сондықтан өздеріңізде қазір алдыңызға келген сіз өзіңіз, мен мысалы сізге келген науқаспын. Сіз мені қалай емдейсіз? Қандай ем шара жазасыз мысалы? Немен мен емделуім керек? Сіз соған мысалы толырақ мағлұмат беріп өтіңізші. Неден бастайсыз ең бірінші? Ол келген науқастың бірінші біз арыз-шағымын сұраймыз, жаңағы аурудың қандай симптомдары бар, қандай клиникамен өтіп, аурудың белгілерін сұраймыз. Кейбіреу келуі мүмкін мысалы басым ауырады, кейбіреу келуі мүмкін мен қол аяғым қақсайды дейді, кейбіреу келуі мүмкін мен кеудем тұсымда ауру сезім болады, өкпем қысады, тыныс алғанда, кішкене ауа жетіспеушілігі. Кейбіреулерінде болады, іші өтіп келеді, кейбіреулер лоқсып құсатын адамдар бар. Жалпы осы жаңағындай симптомдар толық болады. Кейбіреу келеді, мысалы, тілім дәм сезбейді деп келеді, мұрным иіс сезбейді деп келетін адамдар. Бұл коронавирус ауруының жалпы симптомдар белгілері бар. Сонымен келгенде ол ары қарай ол зерттеледі. Олардың дәрежесі болады, мысалы, жеңіл дәрежелі. Кейбір адамдар да симптомсыз өтуі мүмкін, бірақ аурудың жаңа қоздырғышын, яғни тасымалдаушы болуы мүмкін. Олар симптомсыз, ешқандай ауру белгілері жоқ. Кейбір адамдар болады, мысалы, жеңіл дәрежеде келуі мүмкін. Бас ауырады, 1-2 күн бас ауырған, 1-2 күн жөтелді, ары қарай олар жеңіл өтіп жатыр, оларда симптом, жеңіл дәрежеде өтіп жатыр. Орташа ауырлықтағы болады, ауыр, соңғы крайний тяжелый дейміз, қатты ауыр науқастар. Оларға бәріне, мысалы, орташа осыларға жалпына байланысты, егер тыңдап көреміз өкпесін, пневмонияға күдіктенетін болса, рентген диагностикасын жасаймыз. Жалпы қан анализдерін бәрін анализдік лабораториялық зерттеулер толық жасаймыз. Ол қанша уақытқа созылады осы алдын алу жаңағы зерттеу мәселесі? Енді рентген диагностикасы рентгенге түскеннен кейін ұзаса бір 10-15 минуттың ішінде дайын болады рентген қорытындысы. Ал анализ жаңағы нақты? Анализ таңертең, анализде негізі бірер сағаттың ішінде дайын болады. Кейбіреулер созылуы мүмкін, мысалы енді адам көп болған жағдайда лаборанттар жетіспей, анализдер көп қабылдаған жағдайда, мысалы 2-3 сағатқа созылып өтуі мүмкін, айту түстен кейінге шейін дайын болады. Тез арада жедел көмек көрсете аласыз. Көрсете аламыз. Диагностикалық және лабораториялық зерттеулер толық жасаймыз. Ал енді сізге жаңа айттыңыз өзіңіз, жалпы тәжірибелік маманмын дедіңіз. Әрине, кез келген науқас тәжірибелі маманға баруға тырысады. Сіз алдыңызға келген маманды, алдыңызға келген науқасты жаңағы ем шарасын жаздыңыз, оны қадағалап отырасыз. Әртүрлі жаңа айтып отырсыз ғой, жеңіл түрі болады. Орташа, ауыр, өте ауыр жаңағындай, сондай. Оны өте ауырлар жаңағындай көбінде жансақтау бөлімінде болады ғой енді. Оған да жібересіз. Иә. Бір минутқа. Бізде қоңырау бар екен. Сұрағыңызды қоя беріңіз. Сәлематсыз ба? Сәлематсыз, менің сұрағым осында еді. Қазір карантин жағдайында 4 ай бойы біз кішкентай нәрестелермен медосмотр өтпей жатырмыз. Неліктен бізді ақындап медосмотр өткізбеуге, өйткені 5 айдың ішінде баланың дене бітімі бәрі өсіп, нетіп ширайып жатыр. Біз нақты білмейміз, біреуде кривошея деген жағдай болуы мүмкін. Балаңыз қанша ай болды? Балаға 5 ай. 5 ай болды. Әлі ешқандай неден өткен жоқсыздар ма сонда? Иә. Дәрігерлердің
несіне өту керек қой? Бақылаудан өту керек. Тек қана учасқау дәрігер ғана келіп қарайды. Неліктен осындай қатты... Сізге педиатр, педиатрға бару керек қой? Иә. Сіз қай жерден хабарласып тұрсыз? Жергілікті жерден педиатрлары өзіңіздің учаскелік дәрігерлер қабылдап өткізу керек қой? Иә, саламатсыз ба? Сіздің сұрағыңызға жауап бере кетейін. Қазіргі жағдайға байланысты қазір медосмотр біраз уақытқа тоқтатылып тұр. Егер бала, мысалы, қазір 2 ай деді оған әксін баласы, 5 ай. Бала 1 айында, 1 айға толғанда ол медосмотрдан өту керек. Хирург пен невропатолог және педиатр осы 3 мамандан өту керек. Енді бұны қазіргі карантинге байланысты медосмотр тоқтатып тұр. Оны жаңағыңызда сіздің учаскеге бой педиатр, не болмаса қазіргі ОП дәрігері, жаңа жалпы тәжірибелі дәрігер дейді ғой, сол кісінің қадағалауында боласыз. Егер балада қандай да бір патологиялық белгілер болатын болса, ол кезектен тыс медосмотрдан өткізіледі. Өткізу керек, енді ол қандай да патология болса, оны жаңағыдай өзіңіздің учаскеге педиатрыңызбенен жалпы тәжірибелі дәрігер ақылдасып олар өздері шешеді. Енді бала сау бала болатын болса, оны енді мынандай жағдай болып жатқан кезде аурулармен қарым-қатынаста қылдырмай таза ұстау үшін сіздерді үйде ұстап отыр ғой. Сол үшін қазір біраз уақытқа медосмотр тоқтап тұр. Құдай берсе ауру жағдай жақсарып, мына эпидемия тоқтайтын болса, медосмотрдан халық толық өтеді. Әдеттегідей? Әдеттегідей, бұрын қалай өтіп еді, солай өтеді. Ай сайын жаңағындай бір айлық бала болса, бір айында жаңағы мен айтқан үш маманнан педиатр, хирург, невропатолог. Сонымен өзінің арнайы бұл ай сайын алатын. Иә, ай сайын олардың екпелер. Вакциналар болады ғой. Иә, дұрыс айтасыз. Жұқпаларға. Иә, дұрыс айтасыз. Мысалы, 2 айынан бастап бала егіледі. 2 айында, 3 айында, 4 айында, содан кейін 1 жасында, 1 жас 6 айында, 2 жасында, 2 жас 6 айында, қайтып 6 жаста жаңа мектепке баратын кезде. Енді оны үзбеу керек қой. Оның да дұрыс. Ана, ата-ананың да оған кәдімгі... Иә, олар жауапкершілікпен қарау керек. Жауапкершілікпен қараған дұрыс. Қазақстанның ұлттық күнтізбесі бойынша, осы календар, егу календар деп айтамыз ғой, сол бойынша олар уағымен екпесін алады. Сіз өзіңіз қай жақтан хабарласып тұрсыз? Жақсы. Рахмет. Мен ойлаймын, толық мағлұмат бердіңіз деп. Педиатрдың жұмысы ғой бұл жалпы. Yeah, yeah. Сондықтан енді ары қарай хабарымызды жалғастырсақ. Енді қазір қарап отырсақ, расында тағы да қоңырау түскен екен. Тыңдап тұрмыз. Кешіңіз ғана, мен тағы да бір сұрағым бар еді. Вакцина жайлы. Если нәрестеге дәл уақытында вакцина салынбаса, вакцина төмен 1-2 айдан кейін салынса, ол зиян бола ма? Әсер етпей мүмкін ба деген ғой. Сізге айта кетейін, ол енді қазіргі жағдайға байланысты екпені кешіктіріп алуға болады ғой. Енді ол егер бұрынғы сау жаңағындай халықтың артасында ауру тарамаған кезде болғанда оны уағында алу керек еді. 2 айынан бастап, жаңа 2 ай, 3 ай, 4 ай жаңа айттым ғой, екпе алатын мезгілдерін. Енді қазіргі жағдайға байланысты кешігіп тұр. Енді ұзаққа кешікпеуі мүмкін. Жағдай жақсарғаннан кейін уағында ала бересіздер, оған кешіккенге ештеңе де болмайды. Алаңдаудың ешқандай қажеті жоқ, кешіктіріп алуға болады. Ал енді түсінікті болар. Ал енді Ақатай Қарманұлы, мынандай жағдай, сізге жаңа айтып жатырсыз, күнделікті қанша адам қабылдайсыздар? Алдыңызға қанша науқас келеді? Және қандай жастағы науқастар жиі келіп жатыр? Енді қазіргі кезде көп ауырып жатқан адамдар енді егде жастағы адамдар ғой, мысалы, мына кешіріңіз, сізге әңгімеңізді арғай жалға тоқтатуға тұра келіп тұр ма? Тағы да қоңырау бар екен. Тыңдап тұрмыз. Алло. Тыңдап тұрмыз, айтай беріңіз. Сәлеметсіз бе? Мен Үшаралдан, Алтын районынан. Мына көлге түсуге бола ма қазіргі уақытта? Ауру жұқпай ма? Мына өте бүгінгі күннің өзекті мәселесі деп айтуға болады, өйткені халық сіз телефонда кішкене арыға тартсаңыз, ана теледидардан. Бұл өте өзекті мәселе деп айтуға болады, актуальный, өйткені Алакөлдің халқы, оның үстіне қазір жаз айы, нағыз халықтың, тұрғындардың демалыс күндері, мысалы қайда барып, енді жақын тұрған Алакөлге бару, әрине, меніңше мынандай жағдайда болып жатыр. Бір естігенім бар, Алакөл тұзды су болғандықтан кейін бұл коронавирусқа керісінше жақсы әсер етеді деп. Сіз дәрігер маман ретінде не айтасыз? Ол кісінің сұрағы көлге түсуге бола ма деп тұр. Көлге түсуге бола ма дейді.
Мен сізге, дұрыс айтасыз, сізге айта кетейін, жалпы... Жоқпай ма дейді ауру, мысалы. Негізі қазір кезде карантинмен шектеліп тұр ғой, ол районда қазір карантин аха, ол жақта жабық. Негізі, егер сіз ауырған адам болсаңыз, онда сіз жаңағы суықты, жаңағы суықтық нәрселерді ішуге болмайды. Және осында кезде шомылуға болмайды. Өйткені ол микроб біздің ағзамызда вирус болса, ол кез келген уақытта біздің жағдайымыз төмендегенде қайта басым көтеруі мүмкін. Бізге әлі иммунитет толық қалыптасып үлгірген жоқ ағзамыздың. Ауырған ағза қайта қалпына келіп әлі толық сауығып үлгірмегендіктен, ол ауырып екінші басым көтеруі мүмкін. Қайталап қалуы мүмкін. Сол үшін көлдерге түсуге, осында суларды, напитектерді, сусындарды ішуге болмайды қазірше. Толық сауыққаннан кейін, Құдай бұйырса, түсесіз көлге. Ал егер толық қанды дені сау, ағзасы мықты, иммунитеті жоғары адамдарға түсуге болмайды ғой? Болады. Ол ауырмаған сау адамдарға. Қаттаң түсуге болмайды, шомылуға болмайды деген заң жоқ. Жоқ. Рахмет. Мен ойлайым, Алагөлдік біздің көрермендіміз өзіне қажетті жауабын алды деп. Енді жаңа әңгімемізді арғай жалғастырсақ, алдыңызда қандай жастағы адамдар көп келеді? Негізінен жаңымына, бұл енді қандай жастағылар дегенде 40 жастан жоғарғылар ғой негізінен кеп айтқандар. Және созылмалы аурулар барлар. Олар қандай аурулар? Мысалы, қобыл деймізе, хронический обструктивный бронхитпен ауыратындар өкпенің. Өкпенің қандай да бір аурулармен ауырған. Бұрын ауырған, диспансерлік есепте тұратын аурулар. Жаңағындай ағы дейміз, артериалдық гипертензиямен ауыратын адамдар. Жоғары иммунитеті төмен, егде жастағы адамдар негізінен осы жиі келіп жатыр. Тез жұқтырады. Тез жұқтырып, ол ауырып жатыр. Жақсы, бір минутқа. Тыңдап тұрмыз, көрерменнің сұрағы бар екен. Техникалық ақаулар, может, тағы да қайтадан хабарласып жатыр. Ары қарай жалғастырсақ. Содан кейін, кімдер тез жұқтырады бұл ауруды? Кімдер тез жұқтырады дегенде, бұл ауру көбінде иммунитеті нашар адамдар, сақтық шараларын дұрыс қолданбаған, мына карантиннің тәртібін дұрыс ұстамайтын адамдар. Көбінде 65 жас дейміз ғой, егде жастағы кісілер, диспансерлік есепте тұратын адамдар, осылар жиі жұқтырады. Мынау жүрек қан тамырлары, аурулары, өкпенің созылмалы аурулары. Содан кейін иммунитеті төмен. Ендокринологиялық аурулар дейміз, қант диабетімен тұратын, басқа да жаңағыдай. Зоппен ауыратындар тұрады бола ма? Мүмкін, ода гормональдық нарушение болады ғой, гормональдық бұзылыстар болғандықтан. Гормональдық бұзылыстағы адамдар да қауіпті. Сондықтан мен ойлап отырым, біздің көрермендеріміз осындай созылмалы аурумен ауыратын жандар болса, өзіне қатаң талап қою керек. Әрине, дұрыс айтасыз. Бетпердемен жүру керек, көпшілік орындарға бармау керек, егде жастағы адамдар үйінде отырғанын жөндейсіз ғой. Тойтамалаққа, жаңағындай бас қосуларға бармау керек қазіргі осындай жағдайда. Өзін-өзі қорғау керек. Егер ол өзін-өзі қорғаса, ол маңайындағы адамдарға жұқтырмаса, өзіне мысалы халқына үлес қосып жатыр ғой. Көрдіңіз бе? Егер сіз ешқандай тәртіп сақтамасаңыз, маған бәрібір көшеде маскасыз жүре берсеңіз жөтеліп, сіз бір өзіңіз жұқтырғанмен қоймай көшедегі адамдарды залалдайсыздар ғой. Отбасын. Иә, көрдіңіз бе? Отбасын ол мүшелері бар, туыс туғандары бар келіп кететін. Сондай. Сол үшін көбейеді де бұл ауру. Сол үшін карантин тәртібін қатаң түрде сақтау керек. Ал енді сіз тәжірибелі мамансыз. Күнделікті осындай науқастармен қазір жұмыс жасап жатырсыздар. Жалпы осы жерде сіздер алдыңызға келген мысалы науқастарға жағдайына қауіпті ма, ауыр ма, орташа ма, жеңіл түрлеріне қарамай антибиотиктерді нақтама бере бересіз? Жоқ, ол арнайы жаңағыдай протокол. Бұл жерде мысалы біздің қазір өзіңіз білесіз, соңғы екі аптада елдің бәрі мынау дәріхананы күзетіп, соның алдында ұзын жаңағы кезек күткен халық, дәріз деген халық антибиотикпен қарап отырсам, елдің бәрі антибиотик іздеп отыр. Ол қажет пе? Сіздің ағзаңызға керек па? Керек емес пе? Сізге көмектесе ме? Сіздің жаңағы ауруыңызға көмегі бар ма, жоқ па? Бас салып айтып іздеп жатқан, анау айтты, мынау айтты. Осы дұрыс па? Сіз өзіңіз маман ретінде. Ол жаңағындай. Бір минутқа тағы да қоңырау болып тұр.
тыңдап тұрмыз, сұрағыңыз қоя беріңіз. А мен жаңағы мен өзім ауылды жерде тұрамын. Мхм. Содан менің қызым, немерем 3 жыл болды артрит болғанша. Ага, содан жаңағы біз ай сайын барып жататынбыз. 3 айда, 4 айда, 5 айда Алматыға жатамыз, научный центрге ше. Содан біз февральдың 2-сінде жатып, 15-сінде больницадан шықтық біз ше. Биыл. Биыл осы февральда жаттық. Бізге Актембра деген дәрі берген ше. Бізге Актембра салмаса, немерем ше. Иә. Енді сол дәріні таба алмай жүрсіз бе сонда? Соны біз әлі мен шерілдан бастап біз әлі Актембраны забежешін. Сіздің дұрыс естілмей кетті. Сіз өзіңіз қай жақтан хабарласып тұрсыз? Жергілікті жерден таба алмай жатырсыз ба сонда бұл дәріні? Бұл дәріні бізге не береді екен? Заказ. Госзаказ дейді ғой, мемлекеттік тапсырыс бойынша. Естілмей кетті. Дауысыңыз жақсы естілмей қалды. Сіз бір же орныңызда тұрып хабарласыңызшы, телефоныңыздың дауысыңыз естілмей кетті. Біз жаңағы Актембраны келген кезде бізге ше? Иә. Біз Актембра келген кезде Алматыға барып, жаңағы врачына барып, сол врач бізге жаңағы өкініш алып, сол қарайды сол кісі. Енді? Сондай проблема. Актембрамыз біздің әлі жоқ. Соны шеше ала ма екен бұл кісілер? А сіз қай ауылдан бұл хабарласып тұрсыз? Қай жақтан хабарласып тұрсыз? Біз осы Көксу районынан хабарласып тұрмын. Көксу ауданынан. А оны ол сұрақ жаңа келгенде Бесплатна тегін дәрілер болады ғой, жаңа кепілдік беретін көлемдегі, сол неменеге кіретін болса, сол енді бұл кісі соған кіретін болса, ол егер Бесплатна берілетін дәрі болса, біздің районный педиатрмен келіп сөйлесесіз, ол берілетін дәрі болса, склядта бізде қоймада бар болатын болса, беріледі. Жоқ, мен жаңағы заведующийна кірдім ғой, жаңағы біз ай сайын біз жаңағы анализдерін бәрін өткізіп отырмын, қызға ше, немереме ше. Ай сайын өткізіп отырмын да, сол енді Актембра бізге осы айда келеді деген уже. Майда келеді деген, майда жоқ, шілде айында келеді деді, ода жоқ, маусым айында уже, маусымның ортасы болды ғой уже. Сіздің жағдайыңызды түсіндік. Сіз Көксу ауданының тұрғын екенсіз. Менің сіздерге айтар ақылым. Ақатай Қараманұлы Көксу аудандық орталық ауруханада жұмыс жасайды. Көріп отырмын, оқысын қателерден көріп отырмын. Сіз ертең уақытыңыз болса, өзіңіз тікелей бұғысының қабылдауына барасыз, сол жерде жергілікті жерде шешуге болады. Сіз ойлап отырмын, Ақатай көмек жасайсыз. Бұл дәрілер болса, рас, оқысында айтып отырған жаңа қайып түсінуге болады. Уақытымен алып отыру керек қой, ол деген ауру. Бұл кісіге жаңа райпедиатрмен сөйлесек, заведующиймен егер болатын болса, ол беріледі. Тегін берілетін. Ал енді жаңа жалғастырдық әңгімемізді. Енді сіз қалай ойлайсыз? Қазір мынау республикалық бас санитардың емдеу қаттамасы талай неше өзгеріске ұшырады. Айтып жатыр, 10 шақты рет өзгерді деп емдеу шаралары. Осы орайда сіз не айтасыз өзіңіздің көзқарасыңыз? Жалпы бұл емді дұрыс па? Мүмкін біздің жаңағы қаттаманың дұрыс болмағандықтан, дұрыс емес дәрілердің салынып жатқандықтан, мысалы антибиотиктердің дұрыс салынбағанынан мүмкін біздің өліп жітім соңғы уақытта көбейіп кеткенде мүмкін содан шығар. Жарайды, сұрағыңыз орынды. Бұл енді емдік қаттаманың қазір 10 ретке дейін өзгеруінің себебі бар. Бұл ауру толық зерттелмеген, жаңадан шыққан ауру. Оны жаңағыдай вирусологтар арнайы жаңа эпидемиологтар толық зерттеп үлгермегендіктен, оның етие тропты дейміз ғой, жаңағы таза сол аурудың өзіне қарсы ем шара қазірге дейін жоқ. Табылмай жатыр. Табылмайды. Сондықтан да бұл жаңа бұл біздің неге бұл қаттама өзгереді дегенде, әр мысалы мемлекет бір дамыған мемлекеттер бар ғой. Солар қандай дәрілермен? Өте жақсы сұрақ болып тұрды. Осыған жауабыңызды қазір осыдан кейін жалғастырайық. Көрерменіміз күтіп қалды. Сұрағыңызды қоя беріңіз. Саламатсыз ба? Саламатсыздар. Мен Алматы облысынан. Сіз теледидардан алыстаман тұрыңызшы, анау дауысыңыз дұрыс естілмей жатыр. Түгесіп тұрған жоқ.
Естілмейді айтыңыз. Түгес тұрған жұсыз. Дауысыңыз естілмейді. Сіз кезеселедерін алысқа барып, телефоныңыз дұрыстап ұстысаңыз. Дауысыңыз дұрыс естілмейді тұр. Үзіліп кетті ғой деймі? Үхі. Сонымен қаттама мәселесі. Жарай, жалғастыра берейік. Сонтымынан жәңгегі әр мемлекет бұның өздерінің емдеу қаттамалары бар. Олар жәңгегенде результаты бар деген, нәтижелі емдер. Қай мемлекет, мысалы, бір препараттар бен нәтижелі емдеді, и сол қаттаманы бізге қосады. Өйткен ол мемлекет жәңге бір препараттар, мысалы, басқа да антибактериалын жәңгегенде айттым ғой басқа еміне, негізінде симптоматикалық терапия. Қай бір препараттың бұған жақсы көмегі бар, соған байланысты ол өзгеріп отыр. Ал енді сіздің сөзіңізді бөлейін. Енді бұған сіз жауап беруге міндетті емессіз. Жалпы жаңа дамыған елдер деп отырмыз. Басқа шағын, мысалы, Корея халқы болсын, Қытай болсын, мынау кеше ғана Дубайдың өзінен соңғы науқасты шығарып салды. Бірде-бір науқас жоқ, ковидпен ауырған, немесе пневмониямен ауырған. А неге біздің Қазақстанда ол көбейіп жатыр күннен күнге? Сонда біздің дұрыс емдеу шаралары дұрыс жасалмай жатыр ма? Сұрағыңыз өте орында. Бұл аурудың қазір Қазақстанда қатты өршіп кетудің себебі біздің халқымыздың менталитетіне байланысты. Біздің халқымыз көбінде бұған басында сенімсіздікпен қарады. Коронавирус мүмкін жоқ, ол өтірік деді. Солай қарады. Содан кейін олар жаңа карантин тәртібін дұрыс сақтамадық біздің халқымыз. Біздің халқымыз тойды қатты жақсы көретін халықпыз. Тойшыл халықпыз. Қыдыруды жақсы көреміз. Саяхатты жақсы көретін халықпыз ғой. Соған байланысты бұның жаңағындай бір-біріне таратып, аурудың өсу индексін жоғары. Осы жерде сіздің сөзіңізге мынандай уәж айтқым келіп тұр, өйткені кім қыдырғанды жек көрсін? Басқа елдер, шетелдіктерде қытырады. Кім тойға бармайды мысалы? Кез келген шетелдігіңіз мейрамханада немесе корабльменен басқа елдерде жүр. Мәселе бұнда емес, мәселе басқа да деп ойлаймын. Жоқ. Ол, мысалы, қазір біз Жапонияны алып қарайық, Кореяны алып қарайық. Олар карантин тәртібін қатты жақсы сақтады. Бұл Жапон халқы күніне 3 рет душ қабылдайды екен олар. Олар жаңағыдай мына өзі ауырса, олар маскамен жүреді. Басқа адамға ауыру таратпайды. Көрдіңіз, олар карантин, мұны ауыру бұрын жоқ кезде де, ол халық өзін жақсы қорғайды. Көрдіңіз, ол өзінің жаңағы аурудың арғыры өршуін алдын алып отыратын қалады. Біз қазақтар сонда... Біраз, бізде біраз кем біреттік. Егенаға дұрыс мән бермейміз дейді. Осы карантин тәртібінде де, осы аурудың сақтану шараларында біз жай қарадық. Ал енді дәрі-дәрмектің жетіспеушілігі жөнінде не айтамыз? Дәрі-дәрмектің жетіспеушілігі... Ол енді біздің қазір бәлінседі дәрі-дәрмек толық емделі. Енді аптекадағыға мен оны жауап берілмейм, олар енді тапсырыспен келетін болу керек, оны аптекаға мен жауап берілмейм. Ал енді, мысалы, қазір елдің көбі самолечение дейміз қой, өзін өз емдеп жатыр, халық. Осы орайда сіз енді жаңағы традиционный медицина дейміз қой, сіз дәстүрлі медиксіз. Ал енді қалықтың медицинасы бойынша, қалық медицинасы ол жерде көмекке келе ала ма? Жалпы сұрағыңыз өте орынды, басынан басам жауап бере кетейін. Әр адам өзігінен емшара қолдану, енді ол негізі ол дұрыс емес. Өйткені олар дәрігер маманның консультациясына, кеңесіне жүгіну керек. Әрине. Ол, мысалы, басында ол ауру жеңіл болу мүмкін. Олар емшаралар дұрыс қолданбағандықтан, және қалай емделу керек, қандай тамақтану керек, толық білмегендіктен ол ауруды жеңіл дәрежесінен, және орташа ауыр дәрежесін өткізіп алу мүмкін. Сондықтан өз бетінше ем қолдану дұрыс емес деп тағайындаймын, ойлаймын. Енді екінші сұрағыңызға келер болсам, жалпы бұл жерде халық медицинасы туралы сұрақ қойып отырсыз. Халық медицинасы біздің әр ұлттың өзінің медицинасы бар. Қазақтың өз қазақ халық медицинасы бар, Жапонның да өз медицинасы бар, орыстың да өз медицинасы бар. Бұл тарихтан келе жатқан нәрсе. Бұл медицина, мына қазіргі біздің еуропалық медицинаның шын айтқанда түп төркін атасы осы халық медицинасы. Бұл халық медицинасы айтады. Біздің мына 1388 жылы өтірік айтпасам Өтей Бойдақ бабамыз, Өтей Бойдақ Тілеуғабылұлы осы Жетісу жерінде туылған. Ол кісі артына екі томдық кітап жазып қалдырған, шипагерлік баян деген. Сіздің сөзіңіз өлейін, біздің уақытымыз тәмамдалып деп, біз маған қабар келіп жатыр, сіз қысқа айтсаңыз. Қандай медицина, қандай халық медицинасы несі жаңағы тиімді бүгін-бүгіні? Сол бабамыз туралы толық айтып кетейін, сонда бұл 1500 түрлі рецепт қалдырған, әрі аурудың өз рецепті бар. Жұқпалы аурулардың да ол кісі кезінде
Біз бұл бір жылда айта кетейін, біз мына қазіргі медицина тарихында 1706 жылы Пастер деген адам вакцина тапқырланды, вакцина содан басталды деп айтады. Бұл жерде бұл қате көзқарас. Біздің өтеге байдақ бабамыз анау 1015 ғасырда осының вакцинасын тапқан жаңа шешек ауруын. Жоқ, сіз бізге дәл бүгінгі мәселені айтасыз. Дәл бүгінгі мәселе кезінде не істеу керек? Халық медицинасы бойынша немен ең бірінші халық өз иммунитетін жоғарылату керек. Мына дәстүрлі медицина бойынша көрдіңіз бе? Қазір қайтып шүп ішу керек. Ет жеп сорып ішу керек, көбінде қой еті көбірек, мысалы холестерин жоғары деп ойлаймыз, бірақ оның қой етінің, қойдың майының бұл ауруға қарсылық қуаты жақсы. Өйткені біздің өкпеде сурфактант деген нәрсе болады, сол сурфактант жаңа өкпені майлайтын зат, ол қойдың құйрығынан жаңағындай ол өндіріледі, ол дұрыс. Сондықтан да біз шүбәт, қымыз, жалпы жаңа жылқы етін қазығарды дейміз ғой. Ал жылтып ішу керек пе қымызды мысалы? Қымызды негізі жылтып ішу керек. Осындай аурумен ауырып жатқан адам жылтып ішу керек. Өйткені сонда ем тезірек болады. Иә, тез болады. Өйткені ол мына асқазан өңеш арқылы жаңа өкпенің төменгі бөлігі байланысып тұр ғой. Сондықтан ол суық болатын болса, өкпенің ары қарай қабынуын өршітіп жібереді. Сондықтан тамақты жылтып ішу керек. Суық су жаңағындай мен айттым. Қымызды да, шұбатты да. Қымызды да, оны жылтып ішу керек. Өте суық ішуге болмайды. Холодильникке салып қойып, жаңа мұздатқышта. Суық ішу. Бөлмелік температурада. Бөлме температурасын ішу керек. Түсінікті. Ал профилактика үшін оны да ішуге болады. Профилактика үшін әрине бұл жаңағындай иммуномодулятор дейміз ғой, иммунитетті көтеретін заттар. Иммунитетті көтеретін не ол? Біздің табиғи тамақ, табиғи ет, сүт. Ол жаңа бұлар жаңағындай ана экологиялық таза, экологиялық таза тамақтар. Біз айтамыз, алмастырылмайтын әмин қышқылдар дейміз. Олар қайдан келеді? Осы сүттен, жұмыртқадан, жаңа еттен, балық еті, сол еттерден келеді. Олар адам витаминдер жеу, дәрумендер жеу керек деп айтады. Әрине, қазіргі кезде мысалы мынау бір шілде айы енді біздің Жетісу жерінде, мен Жетісудан сұхбат беріп тұрғандығымдан енді Жетісу жерінде жеміс жидектер көп өседі ғой. Бұлар олардың құрамында витаминдер көп, жаңа А тобының, Б тобының. Соны көбірек жеміс жидек жеу керек. Көбірек жеу керек, көп тұтыну керек. Жаңағы аурудың алдын алу керек, карантин тәртібін дұрыс сақтау керек біздің халқымыз. Құдай бұйырса, біздің халқымыз енді жақсы мықты халық қой, тарихтан ысылған, талайды көрген халық. Құдай бұйырса, бұл ауруды халқымыз жеңеді деп ойлаймын, сондай сенімдемін. Жақсы, енді әңгімемізді ардыға жалғастыруға болатын еді. Өкінішке орай уақытымыз тығыз. Мен ойлаймын, сізбен біз соңғы рет кездесіп отырған жоқпыз. Бір екі реттен кейін тағы да айтар кеңесіңіз болса, біз сізбен эфирде кездесеміз. Сондықтан сізге көп рахмет, келіп пайдалы кеңестеріңізбен бөлісіп жатқаныңызға. Қадірменді көрермен, осымен біз бүгінгі тікелей эфирімізді аяқтаймыз. Эфирде келесі кездескенше сау саламатта болайық, аман болайық, денсаулығымызды түзейік.